Ассалаумағалейкум, құрметті өнерсүйер қауым. Ассалаумағалейкум. Бірінші серияда сендер толтырып просмотр жинап бердіңдер, рахмет сендер көп көп. Мен ондайды вообще күтпедім да. Пока 1600, да? Короче, так что бүгін біздер екінші серия түсіреміз. Кеттік. Көбірек просмотр жиналса екен. Алдыңғы кезде, алдыңғы Көрсетші нахуй түсті. Бірінші серияда падалды тоқтадық. И, короче, көреміз қазір. Тупой нахуй, дым білмейді, қалай подвал ойнайды там. Мен, короче, подвалда уже бір екі рет жүріп шыққанмын, бардым. Орындарын жыбырлатып тастап қойғандар мынау уже. Короче, ары қарай барамыз уже. Алдыңғы серияда, блять. Алдыңғы серияда біздер, по идее, көршінің кесірінен не істеп қалдық? Блять. Өліп қалдық. Нормально, нормально жүріп кетті уже почти, да? Иә. Бірақ Алик тупанул и этот. Подвал қаншалыққа кетеді, білесің бе вообще? Бля, білмеймін. Мен бұрында мен әрең өттім әйтеуір. Ал көрейік ал. Мынау не есік ал мынау? Аш. Аш. Әрине, мыналар жабық болады. Мынау ашық. Аш. Лох. Ой, о. Опа. Ой, Фонарик. Фонарик па. Нихуя. Только түсінбейсің, қосылып тұр ма, сөніп тұр ма вообще? Сөніп тұр, сөніп тұр. Көрші келмесе екен. Болса өтіп шығайыншы. Не істеу Не, керек? Қызық емес екен. Ну, по идее, наверное, ары қарай бару керек шығар просто. Пока что просто қарап жүрші, мына қандай комнаталар бар. Мынау не нахуй? Опа. Ой, бля. А, А. ой, әкеңнің. Что? А, электричество. А. А, біздер осы жерге келдік, иә, иә, Вроде- бұл жерден. Вроде осы нені ашу керек. Так, мына жер. Қай бір жерде осы есік ашу керек еді ғой. Мынаумен проблема болады, да, короче. Короче, бір нәрсе ашу керек, я забыл. Так, мынау телевизор. Мына жақ жабық. Сонда. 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 Ал сен әрине малсың. Прохождение қараймыз нахуй все-таки или не хочешь? Пока, пока жоқ, пока бірінші қарап шығайықшы, мынау қалай екен. Так, мынаның ар жағына өткен жоқпыз ғой. Ал сен. Әрине малсың. Е, нифига. Е, ма, Зейнұр, мынау қара. Че? Атыр, мә, қалай? Мощный қара. Басқа вселенная кетіп жатқан сияқты бірден. Это точно зеркало, блин? Мына есік керек, иә, бізге мына есікті ашу керек, по Бас, идее. нахуй, бас. А, электричество не работает. Істемейді. Мына жерді ашу керек. А, мынау походу сол шығатын есік, да? Мгм. А, exit Сам деп тұр. осы Осыған, мынаны короче, ашу шығу керек. керек, походу. Деп ойлаймын ал. Сам осы есікті ашу керек, короче. Короче, мына жақты аштым. Сонда там мына жаққа неге келмей сонда? Так, қайда бағанағы есік? О, міне мына есік керек, и ана есік керек, короче. А мынаған қалай барамыз? Ну, вообще өзі. Осы электричество надо вроде починить, или не знаю. А, может, ана ең басында нені сөндіру керек шығар, да? Ана ең басында бізде не болды ғой? Свет сөндіретін. Бар, сөндір. Да, жоғалып кетпеу керек тек. Мында вообще мынандай счетчик деген бір нәрсе бар. Блядь, шошып кеттім ғой. Жоқтан шықты ғой анау. Кете бер, көрші, кете бер. Е, мен де шошып кеттім. Таста мен. Ей, дебил анау. Айналып Сен шығар. сияқты жүгіретін, білесің бе? Айналып шығу керек оны. Оп, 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 көрші, көрші, ұстап ал мені. Банихоп, банихоп. Көрші, ұстап ал мені. Нихуя қалып қойды. Ой, ебать. Шықты ғой мынау. Қазір. Дебил. Блядь, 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 блядь. Тупой. Мында кеш, мында кеш, мында кеш, мында кеш. Оп, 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 оп. Блядь, есік жоқ. А, міне. Пока өтіп кетейін. Блядь, анау шықты ма не? Той, әкең аузы. Сен қайдан шықтың? Ну, короче, походу, алдап шығу керек, да, оны? Алдап шығып. Кәтір ма анау өзі? Кәтір. А, осындай кезде келеді ғой, да? Ну, ну. Зулда, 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 тоқтама, тоқтама, тоқтама. Пиздец, прям дәл артынан келатыр ма анау? Соғып тұр ғой. А, қойды вроде. Вроде, вроде. Блядь, ана жағында тұр ғой. Блять, пиздец, ана жағында тұр ол. В общем, мында бір андай генератор ма, бір андай Қайда? Міне, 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 вот тут. Вот. Мынау керек сияқты. Счетчик сияқты бір хуйня. Аш, енді бас. Мына жақ жабылып қалды енді, короче, чисто мына жер енді. Дәл алдынан шықты ғой анау. Қасына кет бір. Не, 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 не. Жоқ, жоқ, мына жақ жабылып қалды ма? Блять. Анау жоқ, прикинь. Анау жоқ. Анау ашылмай ма, не? Ана жақ ашылды ма? Бля, мына жақ ашылған жоқ. Ана жақ. Ана есік ашылды ма? Мә, нахуй сөндірдің ме ананы онда? Көрші, қайдасың? Мені шошытпа. Өтінемін. Что? А, Мені ұстап алды ма? сен неге салып қалдың ғой ана лақтырған бір хуйнясына? Ақ түсті. Жаман ойлап қалмаңдар да. Кеттік, жүгір. Бас, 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 бас. Қайда болды анау? Ана есік қайда болды? Мына жерде ме? Мынау қай жақ, блядь? А, бля. Мынау қай жақ, блядь? Мына жоғалып кетті мал. Той, әкесі. Қайда енді? А, примерно мына жер. Да? Нет. Қайда? Қайда барады мынау? Не үшін істедім мен сонда ананы? Не работает. Сен, короче, мен істеуің керексің, я забыл, че. Типа генератормен. Қайсы, мысалы, мына ана проводпен барайыншы, мен мына провод қайда барады ол? Мәні, жоқ провод. Жоқ провод, қайда кетті анау? Қайда ана провод, айтшы? Миші нахуй ма? Ал, давай, головоломку шешемін, давайте, ал. Передаю Телефон. Геймплейді Зейнұрға. Зейнұрдың өзінен көрсін ол геймплей. Да, тебе қара. Прошест анал. Пиздец, я чувствительность, ебать, қосайшы нахуй кішкене. Затно, ебать, Қоя ғой наоборот. қояшсын, ебать. Мә, ана есік неге жабық? Сен ойлаймын, почему? А, тоқта, жоқ, жоғары қара. Шелек құлады. Жаңа, походу, шелек құлады ма или че, не болды? Шелек құлады, иә. Содан өліп қалдық па біздер? Жоқ, біз ана ақ түсті лақтырған бір нәрсе өлтіріп бір нәрсе болу керек бар ғой, я забыл. Так, мынау шелек. Блять. Ал, анау көрші. Пиздец. Сен не істейін деп жатсың ал? Тауып берейін деп жатырмын саған. А, міне осы жер ғой. Әлі ол емес пе? Иә, осы жер. Осы жерде не? Бля. Короче, осы жерге баруың керек сен, ана жерге. И бірдеме істеуің керексің, короче. Именно осы базада ма? Как я помню. Ол сен ғой есіңде. А если ол қате болса? Оны білмеймін. Не ал, мысалы, қарашы ана жер, не, не? Не бар, мысалы, мынау кинопленка. Сен сол көтін қышып, соны қосу керек пе? Мынау забор. Что-нибудь найти. Жоқ, ол ондай емес. Мынау жәшіктер. Мынау не ал, мысалы? Бір осындай хуйнялардан. Мынау керек емес. Мынау не, нахуй? Бля, натуре. Не ал, не ал, мен мына. Үстіне қарап көрші. Опа. Это что? Жоқ, мынау ең басындағы не ғой? Мына дым жоқ мынау. Ой. Генератор там, мына жаңа қостың ғой генератор, соны қайтадан сөндірсейші. Жаңа сөндіріп сол жүрдім ғой мен. Ал қандай идея предлагать етесің? Қайтадан сөндіріп қайтадан барайын ба? Давай. Мынау не ал? Неге мынау мына жағына көшіп кетті? Или мынау и так та осы жерде тұр ма? Сол жерде тұр дедік. Кстати, камни прям подозрительный что-то. Нені? Жаңа тастар тұр ғой, нән. Иә. Что-то подозрительный, прям білмеймін. Прям ойлап отырсың ба сол? Эпизод прохождения қараймын нахуй. Может, мына қызыл свет бірдеңе айтады бізге? Не, не, не керек маған, блядь? Не керек маған, нахуй, блядь? Бір. Да. Сөндірдің ғой электричествоны енді. Не, не, не керек маған? Мне кажется, да, жаңа сосед сол светті қайтадан қосып тастаған сияқты, по-моему. Где выруби тогда? А, нет. Қосып тастаса кері. Давай, баш, баш, баш. Так, налево. Потом вроде вот сюда. Дверь. Прямо на красный цвет ты. Ой, әкең аузы. А где красный свет? А, Мгм. во, во, во. Потом. Так. Направо. Направо дверь. Ой, блядь. Направо дверь. Потом налево в сторону свечи. Так. Ну, подожди, а потом Примерно. В сторону свечи. Сосын есік ашасың. Сосын справа дверь, заходи. Ну вот, усо. Телек қайда? Телек болу керек. Вот Міне, енді міне. Анда бар, анда. Закрыто. Закрыто, блядь. Пидорас все-таки успел, да нахуй? Короче, походу я понял. Не, мен білемін этот осы жерді. Ну, именно, короче, үлгеру керек қой ананы тез тез жүгіріп. Дай, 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 дай. Ал, спидран. Фух, кеттік. Кет, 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 кет. Фаст, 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 фаст. Прямо, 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 прямо вот сюда, вот сюда, мында, мында, мында. Так, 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 Қарай, так. қарай, қарай, қарай. Мында, мында вроде. В сторону свечи, так, потом. Ага. Потом мында. Направо. Дебил. Дебил. Чё? Ну, я примерно понял траекторию, короче. Бля! Не болды мынау? О, ашық. Фаст, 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 фаст. Анау қайда? Енді кирпичный бір нәрсе болу керек, соны сындыр дейді. О, анау ашылды. Міне, міне, міне. Все, все, все. Уе. Енді не болады? А, ну, жетіп алды дейсің. О, блин, жүгіру керек па? Жүгіру керек па мында? А. Фига, ол андай. Не сияқты? В смысле? В смысле? А теперь че? Қумаңдар, бастан бастап па не? Может, просто. Ал, достар, маған донат салды. Пойди, бір сен нахуй не пойди. Глент ушел из канала 4.